Бүгін біз келелі кеңес айдарында ата-ананың балаға берер тәрбиесі жайында айтатын боламыз. Пайғамбарымыздың хадисінде әке баласына жақсы тәрбиеден артық мирас қалдыра алмайды дейді. Сондықтан қазіргі таңда тәрбие және сауаттылық еліміз үшін киелі міндеттердің бірі болып саналады. Баланы тәрбиелеудің, тағылым берудің негізгі мәйегі мейірім мен сүйіспеншілікте. Әсіресе кішкентай балалар үшін бұл қасиеттердің орны айрықша екенін ұғынғанымыз жөн. Кез келген жеткіншек ата-ана махаббатына қашанда шөлдеп тұрады. Олар тек сүйіспеншілікпен ғана өсіп жетіледі, есейеді, дұрыс жолға түседі. Бала кімнен мейірім көрсе, сол адамды ерекше жақсы көреді, әрдайым іздеп тұрады. Оны ренжіткісі келмей, мейірімі мен сүйіспеншілігінен ажырап қалмау үшін айтқандарын екі етпей орындауға тырысады. Тіпті өзі жақсы көрген кісіге еліктеп ұқсағысы келеді. Ендеше, сүйіспеншілік бала тәрбиесіндегі негізгі қағида. Пайғамбарымыздың хадисінде былай дейді: ата-ананың бала алдында үш міндеті бар. Олар балаға жақсы ат қою, дұрыс тәрбие беру, уақыты келгенде үйлендіру. Баланың ізгі болуы Алла Тағаладан, ал әдептілігі әке анадан дейді. Демек, жаратушы тағдырға ізгілікті жазғаннан кейін әке мен ананың міндеті баланы әдептілікке, тәрбиелікке үйрету. Ислам діні бойынша ата-ана балаларына жас кезінен бастап жақсы жаман және күнә сауап нәрселерді үйрету, түсіндіру, әрбір іс-әрекетін қадағалау керек. Сондықтан да бала тәрбиесі ата-ананың өздерін өздері тәрбиелеуден басталады.